армысыздар ардақты ағайын, қадірменді футбол сүйер қауым, қайырлы кеш. Адинэкспет QFL бірінші лигасы. Бүгін Адинэкспет бірінші лигасында сіздер 5-ші тур ойынын тамашалайсыздар. Оңтүстік Қазақстан облысында орналасқан Арыс қаласындағы орталық стадион, Арыс және Ақтөбе жастар арасындағы Адинэкспет бірінші лигасының 5-ші туры, құрметті көрермендер. Бірден айбалаңына пас асыратын сияқты, қақпаға соққы! Қандай сәт, тіпті командалардың құрамын таныстырып үлгермедік. 54-ші нөмірлі ойыншы Рустам Арыс қонақта өскемендік Алтайда 0-1 есебімен жеңді және баспен бағытталған соққы Ғани Сүлеймен. Баспен бағыттаған соққысы қақпадан қарсыластың қауіпті шабуылын тоқтатты Ербол. Ақтөбенің жаңа шабуылы. Және пас беріп үлгеріп кетті, гол! Мына қызықты қараңыздар, құрметті көрермендер. 42-ші нөмірлі ойыншы Аян Байдәулетов қалайша доп қақпаға еніп кетті. Бізге бейне қайталау керек. Менің бір байқағанымда доп тіпті сыртқа. 2-ші толқынмен ақжелел команданың шабуылы. Бұл жерде допты жұлып кетті Әлішер Кенжеғұлов. Тамаша ортаға пас, қақпашымен бетпе-бет соққы жасауға болады. Қақпа бос, алдабет қақпашына сонымен қандай мүмкіндік тепті. Гол! Есеп 0-2, құрметті көрермендер. Мирам Кикбаев матчтың 25-ші минутында есепті еселеп, Ақтөбе командасының бүгінгі матчта жеңіске жетуіне тағы бір қадам жасап отыр. Бұл жерде қақпашының қателігін Флюк әулет асылған пас және қақпашыға қарсы тәртіп бұзылды. Евгений Ситиков қатты ауырсынып жатқан сияқты. Фолдар 4-6. Әлде болса бас төреші ешкімге сары қағаз көрсеткен жоқ. Өте жақсы қақпаға соққа тебу керек. Қандай мүмкіндік, ешкімге дереге келтірген жоқ қой. Нұрбақыт Досанов қалайша қиыс тепті бұл жерде. Туры алдында тұрған допты айдалаға алып бір тепті міне. Ойынның қалған минутында алаңнан көріп қалуымыз мүмкін пенальти. Темірлан Әміров міне пенальтиді өзім орындаймын дегендей допты ешкімге беретін емес. Осылайша матчтың 67-ші минутында қонақтардың қақпасына 11 метрлік айып топ. Енді көрейік, қысқыр шалында соққы. Есеп 1-2, құрметті көрермендер. 68-ші минутта есеп айырмасын қысқарта білді алаң иелері. Арыс командасы Темірлан Әміровтің. Есеп 1-2, Арыс командасы шабуылға шығып келе жатыр. Ортаға пас, соққы және қайтарды Евгений Сиддиков. Тамаша сейф жасады. Доп әуеде, кім бірінші жетеді екен, жақсы тосып алды және ортаға пас, соққы, гол! Қазір ғана айтып отыр едім, құрметті көрермендер, Арыс командасы есеп теңестіріп кетсе қызық болар еді деп. Мінеке Диас Исақұл бағана бірінші соққысын қақпашы қайтарып тастаған еді, міне екінші мүмкіндігінен гол салып отыр Диас Исақұл. 18-ші нөмірлі ойыншы джокерлік жасап отыр бүгінгі матчта. Алаңда сақталып қалды, жалғастырып беруге болады. Төрешінің ысқырғы шалынған жоқ. Темірлан Әміров. Тамаша пас, бірге бір шықты және Евгений Ситиков командасын құтқарып отыр. Әйтпесе Диас Исақұл дубль авторы атанып кететін еді. Арыс командасы соңғы минуттарда тәртіп бұзылды. Ақтөбе ойыншысына қарсы бұл Абатай. Күнге жеттік. Ситиков. Доп әуеде. Кім бірінші жетеді? Соққы! Гол! Ақтөбе командасы есепте алға шықты, құрметті көрермендер. 63-ші нөмірлі ойыншы Әлім Абатай басымен допты қақпаға
Топ тосқауға тиіп кейін қайтты. Матч аяқталды. Құрметті көрермендер, Ақтөбе командасы биылғы маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізіп отыр. Сөйтіп 3 ұпай еншіледі. 2-3 есебімен матч аяқталды.